Армыстар Атамекен бизнес арнасында сол жағалау бағдарламасы сіздермен бірге болатын мен Айжан Ильясқызы. 2022 жылдың соңында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев салық кодексіне толықтырулар мен өзгерістер енгізілген заң жобасын қабылдап қол қойды. Ол жерде енгізілген өзгерістер халыққа қалай әсер етеді? Дәл осы сұрақтың жауабын бүгінгі бағдарламада білесіздер. Ол үшін студиямызға келген мамандармен таныс болыңыздар. Жанат Нұрғалиев, экономист, және Ғалымжан Есқараұлы Керімбек, экономика ғылымдарының кандидаты, профессор. Армыстар, студиямызға қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырып енді расында өте ауқымды, себебі өздеріңіз білесіздер, бұған дейінде салық кодексі ел арасында қызу талқыланып, әсіресе кәсіпкерлер тарапынан көп сынға іліккен болатын. Соңғы 2022 жылдың соңына қарай президент соған қарамастан қол қойды, бірқатар өзгерістер қабылданды. Сіздер мұнымен бұл құжатпен танысып үлгердіңіздер ме, Ғалымжан мырза? Иә, танысып. Қандай өзгерістерді байқадыңыз? Және халық үшін қайсы тиімді деп өзіңіз? Негізінде жалпы өзі қоғам дамыған сайын, бізде процесс дейміз, үдеріс. Үдеріс бар жерде ол даму болады. Даму болғаннан кейін ол үдеріс. Енді мен енді өзім осы салық саласымен 94 жылда сол студент кезден бері сол мамандықты оқығаннан кейін содан бері мен айналысып келемін. Одан мен осы салыққа байланысты бірнеше алғашқы оқулық шығарған азаматпын. Енді осы жалпы мен енді зерттеп жүрген осы негізгі тақырыбым. Енді алғашқы кезге қараған кезде қазіргі кездегі салық кодексін егер салыстырсақ екеуінің арасы жер мен көктей. Енді алғашқы кезде шынында да біз анау ол кезде қазіргі кезде бірден бір белең алған жоқ қой. Мынау осыдан бір жаңа 30 жыл бұрынғы кезеңмен қазіргі кезді салыстыратын болсақ, қазіргі кезде экономикамыз бір шарықтап кетті. Сол енді сол шарықтаудың шегіне байланысты бізде де мынау салық кодексінде бірнеше жаңағыдай өзгерістер болды. Жаңағыдай осы алғашқы салық кодекс бізде 2001 жылы 12 маусымда қабылданды. Содан бері қарай уже мына қабылданып жатқан қазіргі кездегі уже мына төртінші, мен енді қателеспесем, төртінші салық кодексі. Көрдіңіз ба, салық кодексінің өзі. Ал енді оның арасында жыл сайын бізде бірнеше мыңдаған түзетулер мен толықтырулар енгізіліп жатады. Бұл неге байланысты? Бұл жаңа айтып отырмыз. Біздің мына қоғам дамығаннан кейін экономикамыз алға жылжып отыр. Соған байланысты бізде мына бірнеше жаңа өзгерістер пайда болады. Енді шынында да жаңа айтатын болсақ, енді бұл салық кодексін қабылдаған кезде ол қалай айтсам болады? Мына жоғарыда отырған біздің жаңа кейбір мамандарымыз мына ауылдық жерлердегі, болмаса мына сол кәсіпорындардың, кәсіпкерлерде болып жатқан жаңа деген мына өзгерістермен кейде бір үйлеспей жатады. Сондықтан бізде кейде бір мынау түзетулер енгізіліп жатады. Мәселен айтатын болсақ, енді жаңа мынау соңғы салық кодексін енді бұның алдында президентімізде Назарбаевты бірнеше мәрте ол сын айтқан. Бұған байланысты өзінің жолдауларында да айтылды. Енді мынау Қасым Жомарт Кемелұлы да бұл кісіде, бұл президентімізде осы мынау жаңа салық кодексін жасаңыздар деді. Енді ол кісі қазіргі кезде біз жаңа Қазақстан құрамын деп отырмыз ғой. Енді жаңа Қазақстанмен бірге бізде жаңа салық кодексі. Енді жаңа айтып отырмыз, қазіргі салық кодексі мен бұрынғы салық кодексін салыстыратын болсақ, шынында да жаңағыдай енді былайша айтқан кезде 100% өзгеріп кеткен несін бәрінде. Ал енді негізгі бір блоктар қалды. Бірақ ішіндегі жаңағыдай қолданулары, бұның бәрі бірінші кезекте біздің мынау шағын орта кәсіпкерлікке, сосын жеке кәсіпкерлерге әсіресе басымдық беріліп отыр. Бұл деген сөз мынау дамыған мемлекеттердің тәжірибесіне сүйенетін болсақ, дамыған мемлекеттерде мынау шағын орта кәсіпкерлік бұл экономиканың негізгі мынау қозғаушы күші. Мәселен, мысалы мына кезінде бұны Назарбаевтың өз жолдауында айтылған, біз мына негізгі шағын және орта кәсіпкерліктің үлесі жалпы мынау кәсіпкерліктің ішіндегі 60-70% құраса, онда біздің мынау экономикамыз жақсы дамиды деген сөз. Бұл деген сөз мысалы мынау, ал енді біз әлі ол деңгейге жеткен жоқпыз. Қазіргі кезде бізде мына әлі ірі кәсіпкерліктің үлесі басымды шағын орта кәсіпкерлікке. Міне мынау қазіргі жаңа қабылданған салық кодексі бұл осы мынау әсіресе шағын орта кәсіпкерлерге көбірек жаңағыдай басымдық беріп, солардың мүддесін көздеп отыр. Яғни осы арқылы қазіргі кезде мысалы кез келген азамат өзінің жаңа жұмысынан бөлек кәсіпкерлікпен айналысып, қосымша табыс табуларына сол арқылы еліміздің экономикасын өркендетуге бір үлкен үлес қосады деген
бақытта жасалуқан әсе. Жанат Мырза, сіздің ойыңызша енді экономикалық тұрғыда осы салық кодексіне енгізілген өзгерістер мен толықтырулар расымен кәсіпкерлердің ісін алға басуға мүмкіндік бере ме? 2017 жылдан бастап, осы соңғы редакциясы қазір жүргіз жатты. 2022 жылды қарасақ, 5 рет сол толықтау мен өзгерістер сол кодекске енгізілді. Соңғы кездерді, жылтақсан айында, мысалы, соңғы кездер. Сол заңды қарасақ, мен 81 бетте, сол заң 81 бетте, жалпы қарасақ, ол тек қана микро деген шағын орта бизнес қана емес. Жер қойнауын пайдаланушыға да қатысты сол өзгерістер де бар. Мысалы да, ретінде да. Мысалы, анау 517 бабына қарасақ, мысалы, мүлік деген салық бар. Сол мүлік салықтан кейбір жер пайдаланушылар льготалар болады. Төленбейді, мысалы да, крупнылар проекттары болса. Сол енді мен қазіргі кезде ол әсер етеді деген, анау жалпы деген 2019 жылдан бастап мораторий болды ғой. Шағын микро деген бизнеске мораторий деген. 2024 жылға дейін ұзартылды. Ұзартылды. Мораторий 2023 жылға дейін ұзартылды, да? Одан кейін 2024-ке дейін ұзартылды. Енді қазір, ну, осы жылда болады, 2003 жылда болады, бір жыл тағы да. Бірақ анау салық деген төлінетін, төлінет, мысалы да. Үш жылдан асты анау пандемия болғаннан кейін олар төлеген жоқ қой. Микро деген шағын орта бизнес деген кәсіпкерлер да, олар төлінген жоқ. Қазіргі кезде олар енді осы жылда бастап енді төлейді, мысалы да. Ол біріншіден, екіншіден анау, салық деген әкімшіліктер дұру деген көшейту. Қазір кезде салық органдарды күшті бастады, мысалы. Енді бюджетті қарасақ, кірістер азайтып жатыр. Енді азайтып баран кезде не керек? Жаңа салықтарды енгізу керек, немесе анау салық базаны көбейту керек, салық базаны. Мысалы қазір қарасақ, анау жаңа налогу агент болады. Президент өз айтып, біздің сосын Мусин айтып, қазіргі кезде 200 мін адам такси боп істейді, мысалы да, біздің приложение бойынша да, сол кезде сол енгізілер, енгізілді толықтылар, олар енді салық төлейді, налогу агент арқылы салық төлейді, мысалы да, біздің салық комитеттен айтып атыр, олар ешқандай халыққа деген әсер етпейді, мысалы, сол агент өздері төлейді. Но мен ойымша, ол агент немесе ол сол халықтан алынады, тағы қосылып пайызды да, қазіргі анау абонентская ставка бар ғой сол, мысалы, 15% болса, тағы 5% қосылса, мысалы, егер налық салық болса да, либо балама нұсқаны анау сол таксин ставканы көтерілет, мысалы да, жоқ салық төлі үшін, мысалы, налогу агент. Енді налогу агент деген ол өзімдің пайдасы деген төмендемейді шығар, мен ойымша да, ол енді анау деген потребительге, клиенттерге қарасақ, мысалы. Сондықтан менің просто анау таңғалам, анау біздің ашық түрде ақпарат деген берілді, мысалы, 5 блок қана, анау шошағын орта бизнесті қолдау үшін. Бірақ анау көбісі өзгерістер, анау біздің лобби деген бар, анау жер қойнан пайдаланушылар, ол пайда беріледі. Біз білеміз ғой, қалай салық кодекске өзгерістер толықтырулар енгізіледі. Ол тек қана үлкен лобби бойынша, мысалы. Үлкен лобби бойынша, потому что анау ассоциациялар бар, анау жер қойнан пайдаланушылар ассоциациялары бар, басқа саласындар бар. Олар өздеріне льгота жасайды, мысалы. Асабырдене деген НДС-тен қышкене азайтып, да, сондай бар. И президент айтты ол, бізге жаңа кодекс керек, жаңа кодекс. Ол жаңа кодекс айтқандай, ол негізі ол білет ұстой, мысалы, біздің бұрыннан келе жатқан анау жер қойнан пайдаланушылармен льготалар, оны құрту керек, енді басқа режимге көшу керек, басқа режимге. Мысалы, енді
халыққа пайда үшін, мемлекеттік бюджетке кірістер табу үшін, мысалы да, сон, енді олар, бізде қазір 90-90 жылдар емес қой, біз 21 ғасырда тұрамыз қой, енді 30 жылдың асты, енді олар енді кішкене қозғарасы басқаша болу керек, мысалы. И біздің президент айтты ғой, біз кішкене-кішкене дипломатия ретінде кішкене өзгерістер болады, мысалы. Ано, мен айтқан соглашение о разделе продукции деген сон бар, келісім шарт бар ғой, сон, мысалы, крупный деген недропользер бар, бізде ану, тишуы, тенге шуырыл деген сон, сон тағы да басқаша қарачаганат деген. Соған енді қарастыру керек бізде, басымыз анау. Яғни сіздің ойыңызша, жалпы жаңа салық кодексінде дәл осы ірі компанияларға салық мөлшерін арттыру керек. Иә, арттыру керек, и анау льготалар деген алып тастау керек, мысалы, қазіргі кезде ол керек емес. Олар уже көтерілді, 30 жыл бізде жер пайдаланды, енді басқаша, енді мемлекеттік тарапынан өз деген партнерский отношение болу керек, мысалы. Оны 90-шы жылдар бітті ғой, қасқынағы. Біз 90-шы жылдар мен білем, олар инвестиция келу үшін жеңіл жағдай жасалды, жеңілдіктер жасалды. Оны қазіргі кезде оны қарастыру керек, қарастыру керек. Енді басқа көзқараспен қарастыру керек, енді халық. Ғалымжан мырза, бұл жерде енді қараңызшы, сіздің пікіріңіз. Жанат мырза, иә, расында дұрыс айтып отыр. Бір қатар енді біздің елімізде расында лобби болатыны түсінікті ол. Заңды қабылдайтын кезде белгілі бір адамдардың көзқарасын немесе солардың ұстанымын былайша айтқанда заңға енгізіп жіберу деген, иә. Осы орайда нақты бір кәсіп саласына жеңілдіктер, салықтық жеңілдіктер жасау қаншалықты дұрыс? Ол сол саланы алға басуға шынымен мүмкіндік жасай ма, жоқ па? Бұл жерде мына жағын қарастыру керек те. Мен Жанат мырзаның жаңа айтып тұрғаны, бізде жер қойнауын пайдаланушылар негізінде басым көпшілігі шетелдік компаниялар. Соны өндіреді, соны айналысады, экспортқа шығарады. Оларда бізде салық жеңілдіктер көп. Егер де сол соны біз өзіміздің ұлттық компаниялар алса, өзіміздің отандық компаниялар алса, сосын жәнде бұрынғы кезде бұл енді кеңестің одақтың кезінде бұл болған, ол кезде жәнде мына бізде де кейде бар, қосылған құн салығында да, егер экспортқа шығарылатын болса, олар жәнде де нөлдік пайызбен салықтан босатылады. Сол сияқты, егер де олар жәнде біздің ұлттық Қазақстанның атынан, былай жеткізген бренд дейміз ғой, Қазақстанның атынан егер де сонда шығатын болса, оларға онда жәнде салық жеңілдіктерін беру керек. Ал егер де, ал енді жәндегі шынында да Жанат мырза өте дұрыс айтып отыр, қазіргі кезде мына сол 30 жылдың ішінде сол басында біз енді оны инвестор ретінде олар тарттық қой бізге, салық жеңілдіктерді бердік, оларға инвестициялық преференциялар олар қолданды, енді олар 30 жылдың ішінде олар қалыптасып болды ғой қазіргі кезде. Енді олар біздің өзіміздің осы Қазақстанның ұлттық компанияларымен бірдей, олар жаңағы деді мына нені салықтық нені бірдей қолдану керек режимді. Сол бұл жердегі мәселені жаңа көтеріп отқаны. Енді шынында да біздің қазір қарайтын болсақ, біз жаңа біз мақтанамыз, біз жер асты байлығымен, біз мысалға дүниежүзі бойынша жаңа алдыңғы орындардамыз деп, мысалы енді бәрі барлық жаңа нелердің қазба байлықтарын бізде де бір, бірақ біз оның рахатын шынында айтсақ біз шетелдік компаниялар көріп отыр. Біздің бұдан ұлттық қорымызға өте аз деңгейде салық түсімдер түсіп отыр. Осы жерде ең басты мәселе осы болып отыр көтерілетін. Енді осы мәселені ескеріп те президент салық кодексін жаңалау керек, және ол жерде көп деген салықтың түрлері бар, соны азайту керек, азайту керек тапсырма берген. Салық жеңілдіктерді азайту керек. Яғни мына енді шынында да ол жаңағы келген кезінде келген жаңағы шетелдік компаниялар қазір енді ол мына статусы ол біздің отандық компаниямен бірдей болу керек те. Мысалы корпоратив табыс салығын олар жаңағыдай 30% төлеу керек. Егер сондай болатын болса, онда бізде салық түсімдер онда артатын еді жаңағы. Дәл осы тапсырма қазіргі жаңа салық кодексінде қарастырылған ба? Қарастырылған ғой, бір блок осы жаңа не бойынша. Бірақ енді қазіргі кезде онда енді ол бірден шетелдік компаниялардың барлық нәрсені біз алып қою мүмкін емес қой, бірақ енді оларды мына осы жаңағыдай біртіндеп оларды мына өзіміздің немізге қарай бейімдеуіміз керек. Ол жаңа айтып отырмыз, оларды да сол Қазақстанның жаңа компаниясымен бірдей салық төлеуге оларды біз соны теңестіруіміз керек. Енді олар бұрын енді шетелдік компания инвестор ретінде біз оларға жеңілдіктер берілді ғой, ал енді қазір сол жеңілдіктермен алып сол кәдімгі өзіміздің отандық компаниялармен бірдей көлемде салық төлейтін болса, онда біздегі жаңа бюджеттегі түсімдер молаятын еді.
Жақсы, бұл енді ірі компанияларға қатысты, әсіресе шетел компанияларға қатысты қазір айтып отырмыз. Ал енді өзіміздің шағын және орта бизнеске келетін болсақ, бұл жерде иә, расымен жеңілдіктер жасалды. Жаңа Жанат мырза айтып өткенде, иә, карантин дедік, ол кезде де салықтық түсімдер азайып қалғаны белгілі. Енді осы жеңілдіктер алынғаннан кейін шағын және орта бизнестің жұмысы тұралап қалмай ма, қалай ойлайсыздар? Әлде сол салықтық түсімдерді көбейту мақсатында салымдарды алған дұрыс па? Салықтарды негізі алғаны дұрыс, бірақ қазіргі кезде анау әлі егер мораторий ұзатылса бір жылға, анау салықтарды төлемеу үшін тағы да бір жылға, мен ойымша сондай мүмкіндік болса жақсы болар еді. Олар кішкене көтеріліп, кішкене анау жағдайын жасап, оны бүкіл айтады. Енді үш жылдан бойы көмек жасалынды, ол жақсы болды, бірақ кішкене анау бізде анау деловая активность деген аз болды ғой, енді ғана болып жатыр ғой. Сондықтан мен ойымша негізі салықты төлеу керек, негізі салықты төлеу керек. Әрбір азамат ол конституция бойынша парыз ғой, салықты төлеу керек. Бірақ қолына анау кішкене анау мысалы үлкен ірі компанияны қарасақ, кіші компанияны қарасақ, ол анау айырмашылы этот сонша емес айырмашылы, мысалы да. Мен толықтырсам бола ма? Жанат мырзаның енді жалпы бұл жерде мынандай саясат болыпты да, Айжан ханым. Жалпы біз жаңа айтатынбыз, кәсіпкерліктің түрлерін біз заңдастыруымыз керек. Бұл жердегі енді президентімізден бастап кез келген азамат бұл жердегі мәселе қандай кәсіптің түрі бар, біз соны заңдастыруымыз керек. Яғни оны белгілі бір қазір мынау енді біз жаңа үш жылдық мораторийдің кезінде шынымды айтсақ бізде мынау көлеңкелі экономика деген басымырақ болып кетті. Жаңа мынау осы биылдан бастап мына жаңағы мобильдік аударым деген тексеріледі деді. Міне бұның өзі, соның өзі көрдіңіз ба, біраз біздің кәсіпкерлеріміз дүрлікті. Иә, неге қалай болады деген. Яғни ол мысалға мына қараңыз, мен кәсіпкер ретінде мен тіркелдім ба, сол кәсіпкердің негізгі өзінің мынау есеп айырысу шоты болу керек. Мен осыдан 20 жыл бұрын мен енді өзім жеке кәсіпкер ретінде құжат алғанмын. Сол кезде бізде енді ол кезде егер де сіз кәсіпкерліктің бір түрімен айналысатын болсаңыз, банкке барып сіз арнайы шот ашатын болғансыз. Ал мынау осы мынау нені мораторийдің кезінде сол ол шот араласып кетті. Жаңағы мына каспи голдпен болсын, басқа нелермен бір барлық немен бірдей болып кетті да, оның қайсысы оның табыс екені, қайсысы өзінің жеке табыс екені, болмаса қайсысы бір аударым төлем екені ажыратылмай қалды. Сол нәрсенің бәрінде енді оны кеше енді оның нәрселердің бәрінен ол былайша айтқанда шынымды айтсақ енді ол нүкте қойылды ғой. Ол туралы қанша мысалы эфирлерді сіздерде по моему арнайы эфир болды, иә, мобильдік аударым бойынша. Аударым дегенмен төлем екеуінің мысалға айырмашылығын білмей жатты ғой, мына шатастырып. Перевод деген бар, соның платежи деген нәрсе бар, соның айырмашылығын. Енді осы жерде нәрсе, басты нәрсе жаңа айтып отырмыз, бірінші кезекте біз қандай кәсіпкерліктің түрі болса да оны біз заңдастыруымыз керек. Мысалы мәселен, мысалы мен кез келген адам бір кәсіпкерлікпен айналысқысы келе ме, ол жаңағыдай тапқан табысының белгілі бір көлемде салық төлеп отыру керек. Соған біз міндеттелуіміз керек. Екінші бір нәрсесі, мен енді осыдан енді мен бұған да бір 20 жылдың уақыты болып қалды, біз мына қолма қол төлем деген нәрсені мүлдем тоқтатуымыз керек. Қолма қол төлем деген нәрсе ол тоқтатылмай, біз әлі көлеңкелі экономиканың салдарынан біз құтыла алмаймыз. Егер де мына мысалы дамыған мемлекеттерде қазір қолма қол деген оларда есеп айырысу мүлде тоқтатылған, жоқ десек те болады. Тек қана оларға рұқсат берілген шетелдік жаңағы туристер ғана қолма қол бере алады, а қалған олардың мысалға жаңағы кез келген азаматы жаңағыдай қандай нәрсе жасаса да барлығы мына жаңағыдай қолма қолсыз, яғни банктік карталар арқылы. Көрдіңіздер ма, біз жаңағыдай мына осы мобильдік аударым деген арқылы біз бұл да кәсіпкерліктің бір түрін реттеу болып тұр ғой. Жаңа айтылып тұр, иә, егер де бір азаматтың шотына бірнеше жаңағыдай қателеспесем 300 мәрте ғой деймін, иә, 100 рет аударым жасалған, 100 рет аударым болса, иә, бір айдың ішінде, иә, 100 рет аударым болса, және бір адамға ғана аударылатын болса, иә, бір адамнан аударылатын болса, оның мысалға жаңағыдай мынау не арқылы жаңағыдай банктік мекемелер арқылы салық органдары тексере алады. Просто әріптеспен қолма қол деген сіз айтып жатырсыз, қолма қол, қолма қол біздің экономика азайтты. Бізде мысалы қазір кейбір банкоматтар, банктар банкоматтар кішкене пайдаланға, енді анау банктарды қарасақ, мысалы қазіргі кезде уже анау бүкіл анау
онлайн, бүкіл приложение арқылы бүкіл этот госуслуга аласыз. Просто мен ойша, ну, бізде мысалы мемлекет тарапынан қарапайым кісілерге тек қана этот анау кемшілік жасап, анау бізге деген олигополияның ақша ұрлатына сот дәлелдеді ғой. Соны активті қайтару керек. Мысалы, анау активтері қайтарсақ, содан соң кейін анау адамдарға, бүкіл адамдарға деген адалдық болу керек, адалдық мемлекеттік бізде құру керек қой бізге. Енді олар қараса, мысалы, қазірге кезе анау деген біздің кейбір олигополияда отырған адамдарды ештен мүлден салық төленбейді, бірақ обороттар бар. А мынау қарапайым кісілерге анау каспи перевод деген олар салық төлеу керек. Мен ойша ол келіспеймін, мен сізбен әріптеспен толық келіспеймін. Просто олар енді егер қазір біздің халық көрсе анау бізде анау салық кодекс бүкіл әрбір азаматқа ол бірдей да саналады, бүкіл төлінеді да. А то бізде кейбір кезде анау сіз қараңыз, анау офшорға қанша кететін ақшаны, содан салық неге түспейді бізге мемлекет бюджетке? Енді соны қарау керек, егер сол салық мемлекеттік бюджетке кірсе, сосын уже қарапайым халыққа оны қарау керек. Мысалы, қазір бұл бағытта арнайы жұмыстар жүргізіліп жатыр ғой, арасында мемлекет тарапынан. Бұл жерде енді тағы бір ескере кететін мәселе, сол осы қабылданған салық кодексіне енгізілген өзгерістер мен толықтырулар ең бастысы халыққа қалай әсер етеді осы мәселе? Сіздің ойыңызша оның қандай әсері болады? Жоқ, жаңа деген такси қызметінде айтып кетті ғой. Шынында сол кеше такси қызметі ешқандай такси мынау салық дегенді білген жоқ. Олар ойлап жүрді, салық дегенде сол компанияның несінен төледім деп. Бұл жерде сол жаңа енді мен енді ол нақты несін механизмін енді оны түсіне алмадым қалай болатынын. Бірақ негізінде бұл жерде шынында да заңдастыру керек. Негізінде сол салықты сол таксистік таксопарк дейміз ғой, сол төлеу керек. Ана қызметтің ішінен де негізі жұмыс беруші төлеп отыру керек. Солай болады. Негізі солай болу керек. Солай болады. Солай болады ма? Жоспарланған сондай механизм. Яғни мен енді мысалы мен таксист ретінде менің көлігіммен тіркелдім ба? А мен тек қана мысалы менің қызметім жеткізіп беру. Ал енді негізі салықты жаңа жұмыс беруші ретінде ол жаңағы мынау сол таксопарк төлеп отыру керек негізінде. Ал енді кеше соны біз ол төленген жоқ қой. Көрдіңіздер ма мысалға? Ал енді бұл жағынан қарап тұратын болсақ, әлде де бізде мына жаңағы қаржылық сауаттылық деген кішкене адамдардың, азаматтардың арасында әлі баршылық. Және менен мобильдік аударымды байланыс ол қайтадан келіп тұрған себебіміз, бұл азаматтардың мынау кішкене бір түсінбеушілік пайда болып кетті ғой. Бұл жерде мен жаңа айтпағым, қандай кәсіп болса да біз заңдастыруымыз керек. Ол заң бәрімізге бірдей ортақ. Мысалға ол жаңа мысалы мен бір кәсіпкерлік түрін ашамын да, мысалы ана пәлен деген мысалы офшорлық компания ол төлемей кетті ғой, неге соны тексермейсіздер деп мен өзім заңсызмен айналысуыма болмайды. Мысалы әр адам өзінен бастау керек заңдылықты. Иә, бір кездері мәселен енді аударымдар болмай тұрған кезде кассалық аппараттармен иә кәсіпкерлер жұмыс істеді, бірақ әлі де одан қашатын адамдар бар, өйткені өздерінің салықтық түсімдерін көрсеткісілері келмейді, табыстарын көрсеткісі. Ал енді қазір аударым пайда болғаннан бері, QR пайда болғаннан бері расымен ол кәсіпкерлердің табысын анық аңғаруға болады, қаншалықты табыс тауып жатыр, қаншалықты мемлекетке салық салып жатыр деген сияқты. Бұл жерде енді тағы да соңғы сұрақты қайталап қояйын, себебі бізге берген уақыт аяқталуға жақын екен. Жалпы бұл өзгерістер халыққа, қарапайым халыққа қалай әсер етеді? Әсер бола ма өзі? Осы құжатқа, иә, салық кодексіне енгізілген өзгерістер. Қарапайым халық деген нәрсе, егер де ол ешқандай кәсіппен айналыспайтын болса, ол қарапайым халыққа бұның әсері шамалы ғой. Бұл жерде мәселе жаңа айтып отырмыз кәсіпкерлікпен. Мысалы кез келген азамат жаңа енді мемлекеттік қызметтерден басқалардың барлығы да кәсіпкерлік түрімен айналысатын болса, олар міндетті түрде кәсіпкерлігін заңдастыру керек. Қарапайым халыққа деген әлеуметтік медицинала деген ставкалары жоғарылайды енді. Сол қарапайым халыққа енді анау взнос деген айтамыз ғой, медицина, әлеуметтік медицинала соны төлейді енді басқа. Просто егер мен келісемін, просто анау өзінен біздің басталады да, егер қоғам біздің қоғам анау кәсіпкерлерге айтса, мен каспи перевод деген төленбеймін сізге, тек анау каспи QR берсаңыз мен төлеймін. Сол егер өз қоғам айтса, солай болады ғой. Заң бүкіл бірдей, мен білемін. Енді соны пайдалану керек.
Потому что егер мен өзім қада барғанда, мен маған айтат, оно, перевод жасай, жоқ, мен перевод жасамай, карта, немесе оно, QR, дейтін, все болды. Егер өзі, тұрғындар өзі, өздер, если осылай істесе, бүкіл бұл запрос жасаймыз өзіңіз. Дұрыс айтасыз, жаңа айттым солай, әркім өзінен бастауымыз керек, халық ретінде. Бірақ енді жаңа екінші бір айтатын нәрсе, қарапайым халықтан, мынау енді жаңа салық кодексінде анау еңбекақы қоры бірыңғайланады деді ғой, бір ізге келеді деді. Яғни шынында да мен жаңа айтып отырмын ғой, алғашқы кездегі бізде мына кішкене басқаша еді, қазір мынау ненің жұмысшының есебінен төленіп отыр ғой, жаңағы медициналық сақтандыру қорына, жаңағы әлеуметтік сақтандыру қорларына. Бұл енді шынында да бірыңғайланатын болса, бұл халықтың жаңағы қалтасына түсетін табысқа кішкене болса да бір оң әсерін тигізеді. Жеңілдік болады, жеңілдік болар еді. Бұл да болса әрине енді мемлекет тарапынан халыққа дұрыс айтасыздар. Көп рахмет студиямызға келгендеріңізге, және өз пікірлеріңізді ашық емін-еркін білдіргендеріңізге алғысымды білдіремін. Қымбатты көрермендер, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сол жағалауда қабылданған кез келген құжат халық игілігіне жұмыс істесін. Амандықты жүдесейік.